Кеш жарық, қадырлы көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше өткен тәулікте елде 819 адамнан коронавирус індеті анықталды, оның 25-і Алматы облысынан. Қадырлы көрермен, хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр, ал студия қонағы Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі Аманжол Жазықбаев. Аманжол мырза, қош келдіңіз. Қош көрдік. Біраз жылдан бері елімізде мынау жемқорлықпен күресудің түрлі жолдары қолға алынып, түрлі бағдарламалар жүзеге асып жатқаны белгілі. Соның аясында сіздердің жобалық кеңсе ашылды. Атауы адалдық алаңы. Бұл алаң кімдер үшін? Да, жақсы, рахмет. Бұл енді Жетісу адалдық алаңы дедік қой. 2018 жылы еліміздің тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының осы дәстүрлі Қазақстан халқының тұрғына арнаған жолдауында сыбайлас жөңірлерден жемқорлықтан ада өңірлер деген бір бағыты болатын. Соны жүзеге асыру аясында ең алдымен бүгінгі Нұрсұлтан қаласында осы адалдық алаңы жобалық кеңсесі жұмысын жүргізді. Жұмысын жүргізіп, өзінің өте тиімділігін көрсетіп, мынау жобалық кеңсе аясында пайдасын көрсеткеннен кейін осы жобаны барлық өңірлерде ашу жоспарланып, агенттіктің тапсырмасына сәйкес елбасының қолдауымен барлық өңірде ашылды. Әр өңірдің өзінің атауына сәйкес енді адалдық алаңы. Біз енді жер жаннат Жетісу болғандықтан Жетісу адалдық алаңы деп осы өз жұмысын бастаған болатын. Осы жерден сөзіңізді бөлейін. Пайдасын тигізді, жаңағы тиімді жағы көп болды дедіңіз. Бір екі пайдасын айтыңызшы. Бір екі, енді мынау бізге негізгі сол кезде жобалық кеңсені ашып осы таныстырған кезде Астана қаласындағы негізгі бір үлкен жетістігі бұл Астана қаласында бір балалар үйінде бұл жобалық кеңсе негізіне ауыстырады. Сол негізіне ауыстырып, ол балалар үйінің бюджетін қаражат бөлінетін көбеймейді, не азаймайды. Бірақ сол қаражатқа жобалық кеңсе енгізгеннен кейін балалары жаңа киім, одан кейін жылына екі мезгіл сол балалар үйінің жаңа тәрбиеленушілері шетелге алып демалып келуге мүмкіндік берілді. Бірақ сол бір қаражатпен, оңға дейін сол қаражат болса да онда жетістіктер болмаған. Мына жобалық кеңсенің негізінде осы жүйесін қайта жүйелендіріп, бағыттап, қайта қарап жобалық негізгі басқарғанның есінде сондай жетістіктер болды. Оған дейін бұл бюджет ондай жағдайға жетпейтін болса, демек ол мекеме жемқорлықпен айналысып келген бе сонда? Жемқорлық деп дөп басып айтпаймыз. Бірақ ол жерде қаражаттың тиімсіз игерілуі басқа мәселелер болған ғой. Өйткені сол бір қаражатпен белгілі уақыттан кейін балалар шетелге барып демалып, киімдері де жаңарып, басқа бір жетістіктер болды. Ол жаңағындай жүйенің жаңаруының бір тиімділігі. Одан бөлек мынау сервистік әкімдіктер ашылды Астана қаласы бойынша. Мемлекет жаңағындай қаланың тұрғындары сандалып, қаланың мына басынан ана басына барып, жаңағы жер бөліміне барып, бір құжатқа қол қойдырып, ол айтады, бар ана қала сәулет құрылыс бөліміне бар дейді. Ол шығып көлікке отырып, одан қаланың екінші басына барып жүрмей, бір мекемеге кіреді, сол жерден бүкіл жұмысын бітіріп, құжаттарын рәсімдеп шыға кетеді. Мысалға сервистік әкімдіктер ашылды. Соның бәрі өзінің тиімділігін көрсетіп, осы тиімділік жобаларды барлық өңірде жүзеге асу керек деп басталды. Содан бұл жерден бір айтатын өтінім, мынау республика бойынша аудан орталықтарында ең бірінші болып Алматы облысы жаңағы Қаратал ауданында сервистік әкімдік ашылды. Еліміз бойынша бұл міне осы жобаның аясында. Жақсы, енді мынау жұмыс бастағандарыңызға 2 жылдай уақыт болды. Дәл осы бір қоғам дертімен қалай күресіп жатырсыздар? Бір бұған дейін енді біз айттық қой, я жемқорлық бұл тамыр жайып алған, бұны түбін балтамен шабу деген өте бір қиын нәрсе деп, дәл осымен күрес барысында бір тың әдіс бар ма? Сіздер мынау жаңа бір жобалық кеңсе келгеннен кейін, жұмысын бастағаннан кейін бір әдіс болуы керек еді ғой. Қандай әдіс бар? Бұл енді біз бір бағытта ғана қаралып қалмай, жан жақты қамту мақсатында әр бағытта жұмыстар атқарамыз. Мысалға енді қазір мынау білім саласында кеп айтайықшы, осыған дейін бұрын мән бермегенбіз. Қазір бізде Алматы облысының айтсақ болады, барлық білім саласының өкілдері, мектеп басшылары, көбіне жаңағы колледж директорлерінің кабинеттері бірінші қабатқа түсірілді мектептердің кіреберіс аузына. Ал бұрынғы талапқа сәйкес мектеп басшысының өзінің кабинеті 32 шаршы метрден аспау керек, қабылдау бөлмесі 13 шаршы метрден. Содан біз мынау зерделеу жұмыстарын жүргіздік қой. Сараланған кезде енді біраз жерлер анықталды. Мектеп директорының атында тұрмақ, оқушының өзі әрең табады. Мектептің бір қуысында кабинеті үлкен. Мысалы соның бәрі қазір кіре салған кезде мектептердің, өздеріңіз байқаңыз, бірінші қабатында шынайы мектептен жасалған open space форматы ашық. Мектеп басшысын кірген ата-ана да көріп отырады. Мектеп басшысы мұғалімдердің кірген шыққан ашықтыққа, мысалы сол бағытта. Одан бөлек жаңағындай жобалық кеңсенің негізінде дейміз ғой, жан жақты бағыттарды қамту мақсатында мына сервистік әкімдіктер дейміз ғой, жаңағыны айтып өттік қой. Бұл енді Алматы облысы осы сервистік әкімдіктер бойынша, республика бойынша ең алдыңғы қатарда келе жатқан өңірлердің бірі. Бүгінгі күні осы аудан қалаларымыз 26, соның бүгінгі күні
18-инде ашылып кетти, амандыга болсун, колдоомен. Ол кыс накты бизде осы мен 90 сайын эсебимди берип отурам аткарылган жумуштар боюнча. Сол кезде осы 2-90-нын эсебин берген кезде осындай жумуш жүргүзүп атыр. Осынчама калды деген жылдын аягына дейин 100% сервистик акимдик ашылуун тапшырдым. Аманжол мырза, ал жерден сөзүңүздү бөлүүгө туура келип тур, себеби бизге кабарлашкан көрөрмөн бар экен, байланышка кошуп көрөйүк. Кайрылып кеш көрөрмөн, сиз байланыштасыз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Жетсу арнасынан мына кабарды көрүп отур эдим. Жемкорлук менен күрөшүп жатырмыздар, күрөшүп жатырмыз деп айтып жатырсыздар. Бирок мектепке пол жууу үчүн де акча менен киребиз кой. Бул эмне деген сумдук? Рахмет көрөрмөн сабалыңызга. Коомдун бир өзөктүү маселесин көтөрдү деп ойлойм. Аманжол мырза, расмен де муну биз жокко чыгара албайбыз го. Бул энди коомдо бар зат, мисалга жокко чыгаратын нерсе эмес, ал жекелеген бир өкмөттүн жемиси, сол мектепте отурган бир адамдын маселеси го, көрдүңүз ба? Ал энди мектепке бүрүн бурунан кеткен маселе го. Бул мисалга биздин осы бир жылдар бурун башка аудандардан да ошол маселе көтөрүлүп салган мисалга азаматтар болду, осындай факты боюнча мисалга. Энди ал мектептин эден жуатынын биз өзүбүз да эстейбиз го, биз коомдун ортосуна жүрөбүз, көбүнө халык менен тыгыз байланыш эскимейт. Бирок бул аңгемелер биздин шара тикелей колдонуу үчүн айтылатын, калып калатын аңгеме да жанагындай. Накт факты менен келип, менен осындай сурап жатыр, мен кирүү үчүн осындай акча сурап жатыр десе, биздин ошого катышты арнайы мекеме да бар, шара колдонуу абдан мүмкүндүгүбүз бар. Көрдүңүз ба? Бул жерде энди баштапкы маселе сол кирип отурган адам сурайды го каражат. Келип тийиштүү органдар бар. Тийиштүү органдар жок, сен мектепке ал сенин акча сурап отурган башчынын сабырсын, сенин өзүң бизге акча бер деп отурган жок го. Биз адам өзүнөн баштап ал кабар бери керек убакыт. Жок, калкта да коркунуч бар го. Маселен жаңагындай бир башчыны мен устап берип сол жака дейин жеткизсем, эртең алардын өздөрүнүн арасында бармак басып көз кысты болуп, мен өзүм жоопкерчиликке тартылам ба деген, кыспак калынып калам ба деген коркунуч бар го. Ондай да айтат. Бул жерде заң бар го, жаңагындай сыбайлас жемкорлук фактылерине кабар берген азамат ал коргоодо болот. Сыбайлас жемкорлук фактылары боюнча жаңагындай накт акпарат берген азаматка сыякы да бар мисалга. Ол азамат эртең ал осындай кабар берткенде эртең ал тыс калып калмайт, немесе оган бир кандай бир чара болду, эртең ал кирген жумушунда башка жерде ал сүйөмөлдө болгон жан жак колдоо көрсөтүлөтүн болот. Бардык заң аясында. Бардык заң аясында ал карастырылган. Онун баары карастырылган маселенин баары. Бирок эми бизде көрдүңүз ба, айтуу фактысы азаматтардан көпке эстеди го, эстейбиз. Бирок эми эми маселе эстип турсуз го, айтсаңчы бизге ошол фактын, биз чара колдонайык, бактын ылайык десек, коюш уят болот, бирок эртең сол эртең балам ат ийет, эртең мен анау айтты деген сөздүн арасына калам, үйттү битти деген аңгемеде, ол аңгемеден биз айыгуу керекпиз. Эгер биз жемкорлукту жоямыз десек, осы аңгеменин баарын токтотуу керекпиз биз. Анау сүйтөт, мына сүйтөт деген. Жакшы, түшүнүктүү. Энди халык арасында башчыга бара берме, пара бер деген сөз өзү мателекке айналып кетти азыр. Маселен, халык келип бизге айтсын, биз содан кийин барып сизге кирисейик деп эмес, сиздер өз араларыңызда текшерүү жумуштарын, рейд жумуштары деген сынды жүрө ме, өтө ме? Биз мониторинг жумуштарын міндеттүү коомдук. Бизде мынау арнайы мониторинг топ бар. Ол жерде коомдук коом өкүлдөрү, ол жерде кандай да бир мемлекет мекеме кызматкери, лавазымдуу тулгалар жок. Ол жерде коомдун ортосунда жана жүргөн осы коомдун маселесин көтөрүп, коомдагы осындай болгон чындыктын баарын айтып жүргөн азаматтардын биз осы топташтырып, жерге арнайы солордон топ куруп, сол азаматтар мониторинг жумуштарын жүргүзөт. Мисалы биз соларды жибереміз кай багытта, тургун үй саласы, билим саласы жанагындай ар багыттарга жиберип, солордон чыккан акпараттын негизинде энди тийиштүү чаралар аткарылып атат жанагындай. Натыйжеси онун бар әрі міндетті түрде. Кадырлы көрермен, биз тикелей эфирдеміз, сондуктан студия конагына кандай да бир сабалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. 400109 биздин байланыш номерибиз. Хабарлашкан көрермениз бар экен, байланышка кошайын. Кайрылы кеш көрермен, сиз байланыштасыз. Салам алейкум, кеш жарык. Кеш жарык. Тыңдап турмуз, кое бериңиз сабалыңызды. Айбек, аман болуңдар, юрис болмоңдар. Айбек, аман жол, жемкорлордун жазасы кандай болот? Кызметтен ары четтетилби? Бирде бир жазаланган жемкорду көрмөдүм. Рахмет көрермен сабалыңызга. Жазасы кандай дейди? Тек кызметтен гана шектебей саламыз ба буларды дейди? Жок, мына мисалга кызметтен шектеген оо жемкорлуктун усталган несине карай, соттун чечимин негизине карай онун заңга сайкес жазасын берет. Бирок энди ошолго мамлекет башчысы жолдоонда жакшы тапшырма берди го мисалга. Жанагындай ошо жемкорлук менен усталган азаматтар жанагындай бир аз өзүнүн жанагындай өзүнө бас бостандыгынан айрылгандан кийин жанагы немен босатуу укугунан айрылсын деп мисалга. Одан кийин мынау ондай азаматтар тыңгылыкты кайтадан мамлекеттик кызметке келүү мүмкүндүгү берилмесин деп ошолу биздин мамлекет башчысы күчөйтүп айтты. Өтө бир жакшы осу багыттагы кичине осалсып турган жерлерин ошол жолдоондо накс тапшырмалар берди, алар жүзөгө ашты. Толук аластау. Толук аластау. Өйткени ал бир иштеген адам
ертең айналып сетінде қайда кепіл бар ғой. Оған ешкім кепіл бере алмайды, ондай болмайды деп мысалға. Ол содан кейін жаңағы условный дейді ғой, ертерек шығару жағындай. Ондай ол азаматтардың тарапына қолданбасын деп мемлекет басшысы нақты жолдауында айтты. Не осы бағыттарда осалсып тұрған жерлер бар еді, соның бәрін одан самайын күшейтіп берді. Жақсы, түсінікті, жаңа бір сөзіңізді айтып қалдыңыз. Біз республика бойынша Алматы облысында бұл бірінші жаңағы аштық, жасадық деп, бірақ биыл жарты жылдың ішінде өзінде бізде облысымызда 75 тұлға сыбайлас жемқорлық жасады деген күдікпен ұсталған екен. Соның 27-сі басшылар. Қалай ойлайсыз, бұл статистика жарты жылға тым көп емес пе? Енді Айбек мырза, бұл жерде жемқорлық деген бұл ауыр емес қой. Бір адам болса да көп. Бір адамның ол ұсталған фактісі. А ол ұсталмай қанша фактор жасады мысалға, көрдіңіз ба? Сондықтан әрине ол көрсеткіш жақсы деп мен айта алмаймын. Бір адам болса да көп. Ол көп аз деп басатын жер емес, бұл өте қауіпті. Бұндай көрсеткіш мүмкін мынау сіздердің жұмыстарыңыздың әлі де жанданбай жатқанын көрсететін шығар мүмкін. Енді бұл жанданбай жатқанда қалай? Бағыттар адамның енді біздің бағытымыз енді мынау үгіт насихаттап ақпараттық жұмыстар жүргізіп қолайлы жағдай жасау не ғұрлым мысалға жаңағы сервистік әкімдік деп жатырмыз басшылардың бірінші қабатқа көшуін деп жатырмыз сыбайлас жемқорлықтың туындау фактілерін алдын алу бағыттағы жұмыстар ол бір ма одан кейін мысалға әр адамның түп санасына байланысты ғой жаңағыдай адамның ой санасына ой салатындай мысалға бара жатқан кезде біз мысалға Алматы облысы бойынша жыл басынан бері 100 көрнекі жаңағындай үлкен баннерлер ілдік. Жемқорлыққа қарсы Абай атамыздың қара сөздерін, қазақтың қазақ сөзге тоқтаған азаматтық қазақтың даналардың сөздерін жазып, жаңағы ол жерге сенім телефондарын көрсеттік мысалға. Қаншама арнайы видеороликтер түсірдік. Жемқорлықтың қасіреті не болатын? Дәрігер дұрыс жемқор болса, отырсағаннан кейін ағайының қайтыс болуы мүмкін. Жол полиция қызметкерлері пара алатын болса, ертең сол парамен жіберген адамның туысқанын қағып кетуі мүмкін деген сияқты. Ертең сені пара алып үй салсаң, сол үй құлап қалып, сенің туысқаның сол үйіндінің астында қалып қалуы мүмкін деген сияқты ой салатын. Біз біраз 50-ден аса бейнероликтер түсірдік. Бұл бейнероликтер түсірдік мысалға. Одан кейін 50-ден аса ақпараттық парақшалар тараттық мысалға. Енді жан-жақты адамдар енді ойлайын, оның әсер етеді ғой мысалға. Одан кейін бір айтатын жері бізде отбасынан дейді ғой, балалардан мысалға. Бізде бір жақында осы акция өткіздік. Мынау конвертте тек қана хаттар болу керек деген. Біз мынау оқушыларға, мынау оқушылар сарайының кішкентай балаларына жемқорлық тақырыбында сурет салдық. Сол кезде 7 жасар бала ат жөн айтпай қойын. Оған ешқандай бағыт берген жоқ. 7 жастағы бала сурет салады. Суретте бір бұрысына полицияны салады, бір бұрысына больница, бір бұрысына мектеп салады да, үстіне ақшаның суретін салып, пара дейді де, екі қол жұмылдырып қояды. Сонда 7 жастағы бала қайдан біледі оның пара екенін? Ол дегеніміз үйінде ата-анасы отырған кезде шай ішіп отырып, мен бүгін жолда келатып едім, мен полиция естіп, мен соған пара беріп шығып кеттім. Мамасы айтады, мен больницаға барып ауырып тұр едім, жатқызып еді, пара бердім де больницаға жаттым дейді. Дастархан басында ата-ана әке-шешесінің аузынан шыққан сөзді санасына құйып алған бала ертең соны барып істемейтініне, не пара бермейтініне, не пара алмайтынына қайдан кепіл? 7 жастағы бала сондай сурет салып жатыр. Сондықтан біз бұл жемқорлыққа қарсы жұмысты бұл мүлдем мынау отбасынан бастап сонау бала кезінен бастап беру керекпіз өйткені бұл бүгіннің дерті емес ертең дерті емес бұл алдағы уақытта да қасіретін тигізетін мәселе ғой жақсы ашынып сөйлеп тұрсыз ашығын айтыңызшы дәл осы мынау жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесінің аясында біз өзіміздің өңіріміздегі я болмаса осы қоғамның дертіне айналған бұл індетті бір аз пайыз болса да жеңе аламыз деп сенімдісіз бе іштей әрине сенбегендей жеңе аламыз. Заң бар. Заң бар. Жылдан жылға бірақ көбеймесе азайып жатқан жоқ. Бұл жемқорлық. Міндетті. Нені ескермей жатырмыз? Енді бұл жерде көрдіңіз бе? Ескермеген емес. Заң бар. Заң ол болған, болады. Ол заң аясында қолданатын шара да бар. Бірақ енді біз соның ауруды емдегенше алдын алған дұрыс дейді ғой мысалы. Әрине. Жаңа айтып тұрмын, қолайлы жағдай жасау керек. Одан кейін мына адамдардың, тұрғындардың түп санасында дейді ғой. Әр адам өзінен бастау керек қой мысалға. Жеңілдің астымен ауырдың үстімен жерге тұрғызбай. Бір мергі мекемеге адам барса мысалға, өз кезекте тұрғысы келмейді. Ыңғай келетін сол кезекті бір жолын тауып, бір кезекті айналып өткісі келеді мысалға. Тәртіпке сәйкес кезекке тұрсын, өз кезегімен алсын, талап жасасын. Жолда келе жатып мысалға асығып баратыр, алатта жол тәртібін бұзады. Анау көшенің басын айналдым, бергі жерін айналып өтіп кетеді. Жол полициясы тоқтатса, ол бар 10 мың теңгені төлегеннің орнына қалтасын 2 мың теңге беріп кетіп қалғанды, бәрі өзінен басталады адам. Сондықтан біз мынау түп сананы өзгертіп, азаматтармен жұмыс жүргізу керекпіз. Біз міндетті түрде көрсеткіш береміз, оған жетеміз.
Жақсы, енді мынау тек лауазым иелері ғана емес қой, қарапайым халықтың да қатысы бар, рас айтасыз. Енді өзің ұсынбасаң біреу зорламайды. Осы енді мынау қарапайым халықтың мәдениетін қалыптастыру дейміз бе, осындай жұмыстарды жүргізесіздер ме, атқарасыздар ма халық арасында? Міндетті, міндетті түрде. Біздің мынау жетісу адалдығын жобалық кеңсенің басты мақсаты мынау тұрмыстық сыбайлас жемқорлық дейді ғой, қарапайым халық күнделікті кездесетін. Жаңа құжатын рәсімдеуге барады. Басқа жақта бір балабақша орнастыруға болады мысалға. Қазір бізде осы Е-жетісу деген жүйе енгізілген, балабақшаның кезегі бойынша көп адамдар мысалға оны біле білмейді мысалға. Қазір бұрынғыдай балабақша қалалық немесе аудандық білім бөлімінен барып қағазбен жолдама алып барып балабақшаға кіре салу деген жоқ. Әр адам өзінің цифрлы қолтаңбасымен жаңағындай солмен кезегіне тұрады. Ол кезекке жаңағындай білім бөлімі ешкім әсер ете алмайды. Тікелей балабақшаның меңгерушісі алады да міне мына балабақшада орын бар деп көрсетеді, ол жаңағы сайттан көрінеді, оған ешкім араласамайды мысалға. Компьютерлік жүйе. Компьютерлік жүйе. Оған ешкім кіре алмайды. Енді біз тағы да бір жобалар ұсынғанбыз, мынау мектепке, мынау бізде басқа бір облысымызда сол жүзеге асқан сол тәжірибені, мынау мектептегі кадрларды жұмысқа алу бойынша сондай жүйені орналастыру, автоматтандыру. Қандай мектепте вакансия бар, сол сайттан көрініп тұрады, ол жерге құжатын тапсырады, оның талаптары бар, сондай болатын. Енді ол жоба қазір қарастырылды, енді ол жоба жүзеге асатын болса, мынау мектептердегі кадрлардың біліктілігін арттыру жаңағындай білім курстарын, қазір мына білім саласымен де біз тығыз жасаймыз, мұғалімдермен қарым қатынастамыз, сауалнама жүргіземіз, сол кезде кейіннен кез тоқтатылды, мынау жекеменшік курстар ашпаған біліктілікті жоғарылату бойынша. Анау танысын салады, мынау танысын салады, мектепке сен 5 мұғалім жіберіп оқытуға, сен 3 мұғалімді жіберіп оқытуға бармаса мұғалімдерге не жаңағындай, ауыл ондай бір жерге топтастырып, бірақ болу керек. Оны анау кеп бір білім берсе, мынау кеп бір білім берсе, ертең мұғалімдердің есі кетеді ғой, сондықтан оның бір сол жүйенің бәрін біз автоматтандыру бойынша жобалар қазір қарастырып жатырмыз. Жақсы, енді мынау сіз жетекшілік ететін бұл кеңсенің құзырына не кіреді? Тарқатып айтып берсеңіздер. Тарқатып айтып берейін, бұл жобалық кеңсе, бұл жобалық кеңсенің мынау айтқан жетісу адалдық алаңы деп тұр ғой. Алаң деп тұрмын. Біздің жобаның аясында мынау адал ұрпақ мектеп еріктілер клубы бар. Саналы ұрпақ мынау студент жастармен жүргізетін. Одан кейін адал жол, сапалы жол деген біздің бағыттарымыз бар. Арнайы мониторинг топ бар мысалға. Жаңағы арнайы мониторинг топ өкілдері белгілі баран бір салам бар мониторинг жүргізіп, сол жерде мәселе анықтаса, бұл жерде жобалық кеңсенің басты мәселесі бұл тез жылдам жеңістерге жету. Бұл жерде мәселені анықтап келді. Біздің алаңға сол мекеменің басшыларын жаңағы шақырып, соны талқылап, не мәселе? Неге мына жерде мәселе шешілмей жатыр? Неге бұл жерде болып тұр? Бұл жерде қандай мәселе бар деп сол жерде талқылап, ол мысалғанда құзырлы мекемелерге сол хат жазады. Заңға сәйкес ол 15 күн қаралады. Оны ұзатпай халыққа жылдам нақты жауап беру жолдарын қарастыру. Біз енді құзыреттілігінде мынау біздің қосалқы жетекшілер дейді, кураторлар дейді ғой. Бұл жобалық кеңсенің кураторы, сол кураторлары бар. Куратор ретінде облыс әкімінің орынбасары Рустам Әлиұлы біздің кураторымыз. Және де сол кураторлар деген бар, облыс әкімі аппаратының басшысы, және де сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Алматы облысы департаментінің басшысы біздің сол кураторларымыз. Біз мәселені қараймыз, егер өзекті бір мәселе, заң бұзушылық, құқық мәселе, құқықтық бір қандай да бір бұзушылық мәселе туындап жатса, заң аясында біз қолдануға департаментке, егер тиісті басқармалар болатын болса, жаңағы кураторымыз әкім орынбасары арқылы шығып, тиісті шара қолдануға әбден мүмкіндігіміз бар. Жылдам жеңіске жету біздікі. Ол халық мемлекет мекеме күту емес, нақты мәселе анықталды, шақырып алдық, талқыладық, неге олай ашық әлеуметтік желіге жариялы отырып көрсету, халыққа тез жеңіс беру. Енді мынау бұл жобалық кеңсе қандай салалармен бірге жұмыс атқарып жатқанын жаңа айтып жатырсыз. Енді мынау өңірлердегі жаңа ашылды деп жатырсыз ғой, аудан аудандарда. Бұл азаматтардың жұмысы қалай? Ол жерде қанша адам қызмет етіп жатыр? Қалай жұмыс істеп жатыр? Бұл жерде енді өңірлерде бізде әкімдіктердің жанынан ашылған аудан қала әкімдерінің әлеуметтік сала бойынша әкім орынбасарлары жаңағыдай куратор дедік қой, қосымша жетекшілер ретінде бекітілген. Және де бүгінге дейін бізде бұны жаңағындай сол аудандық ішкі саясат бөлімінің мамандары атқарып келе жатыр бұл жұмысты. Ал енді қоғамдық ғана мониторинг жасайтын қоғам сол әр ауданнан біз мынау белсенді азаматтарды іздейміз, әлеуметтік желіде отыратын белсенді азаматтар. Одан кейін мынау тәуелсіз ешқайда жалтақтамай шындықты айтып, бұрмаламай, өзінің ешқандай бас пайдасын ойламай қоғамның нақты мәселесін айтып жүрген азаматтарды біз өзімізге белсендіретін тартамыз. Ол азаматтарды қалай қорғайсыздар? Ол азаматтар енді өздері де жаңағындай сауатты, білімді болғанға дейін біз мысалға
көшеден алған жоқпыз озамат. Озаматтар бұғанға дейін өздерінің ойларын еркін айтып жүрген қоғамның белсенді азаматтары. Ол жерде ешқандай біз кеңес беріп, ақылдасып отырып, заң бұзушылықтарға бармаймыз. Азамат өзінің еркін ойын айту, ол ешқандай заң бұзушылыққа жатпайды. Бірақ сол еркін ойдың артында не мәселе жатыр? Біз соны олар кейбір мекемелердің есігін аша алмайтын жағдай болады. Кейбір мекеме басшыларымен кездесу мүмкін, соның бәрін ұйымдастырып, сол бағытта жұмыс істеуге ықпал етеміз. Енді мынау айттым ғой, жарты жылдық осы мен 90 сайын есеп беріп отырам мамандық басшылығының алдында. Сол жерде бір мәселе көтерген, ол кісі бізге қолдау беріп, енді Алла қаласа алдағы уақытта әр ауданнан осы жұмысты атқаратын бір штаттық бірлік береміз деп отыр қолдап. Беріп жатқан жағдайда бұл ол азаматтарды жаңағы аудан қала әкімдерінің сыбайлас жемқорлыққа қарсы жаңағындай штаттан кеңесшісі және де ол азаматтар жалақы алса да бірақ біз мемлекеттік қызметке қандай бір мемлекеттік мекеме қатысы жоқ азаматтарды аламыз. Себебі жаңағындай өзінің тәуелсіз өзінің ойын айтып мынау атқарылатқан жұмысты айта білетіндей жаңағындай сауатты мәселені жан жағынан қарап дұрыс қырынан айта білетіндей азаматтар сол жаққа қарайтын боламыз алдағы уақытта. Жылдың соңына жақындап келе жатырмыз. Енді жаңа бір іске асайын деп тұрған жоспарыңызды айттыңыз. Мынау 21 жылға қандай жаңа жоспарлар бар? Енді мынау 21 жылға ауқымды биылғы біз жыл сайын жылды қорытындылаймыз. Мынау жылдық қорытындының негізінде мынау 9-шы желтоқсан халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес күні ғой. Сол күннің аясында былтыр жылда біз аудандағы осы белсенділеріміз бәрін жинап осы жақта форум өткізіп кеңесіп жаңағындай мәселелерді анықтап биыл жоспарлағанбыз. Енді алдағы уақытта біз енді қазір онлайн форматты ғой бар, осы Zoom бар қосымша, сол арқылы кеңесіп келесі жылға мысалға енді қазір мынау пандемияға байланысты шектеулер көп болып тұр ғой. Сол шектеулердің сақталуы мысалы бір мезетте біз мынау дәрі дәрмекке мониторинг жұмыстарын жүргіздік. Дәріханаларда барлық дәріханаларға біз QR кодтар қойып шықтық. Ол жерге апарып ұялы телефонын қойса мысалға жаңағындай дәрі дәрмектердің бекітілген бағасы сайттан көрінеді мысалға. Сол бағыттағы жұмыстарымызды тоқтатпаймыз. Содан кейін мынау жан жақта мемлекеттерден мынау СК фармацияның складтарына қоймаларына дәрі дәрмектер түсіп жатыр. Солардың түсуі, солардың ары қарай таратылуы, уақытылы нерге жетуі, дәріханалар дағалардың бағаларының тұрақтылығы, одан кейін әлеуметтік азық түлік пакеті бар дейді ғой. Ол азық түліктің бағаларының көтерілмеуін, шекті бағасы, шекті бағасын әкімдікте де ондай комиссия жұмыс істейді. Дәл қазіргі уақытта бұл керек. Керек мәселе. Онда әлеуметтік азық түлік керек мәселе, азық түлік мәселесі. Одан кейін мынау бар бағытта бүгінгі таңда мынау мемлекет басшысы айтты ғой бізге, сол жолдауында айтқан бағыттарды ары қарай жүзеге асырып, тек қана мынау сыбайлас жемқорлықпен күрес қана емес, мынау халыққа қолайлы жағдай жасау бағытындағы жұмыстарды тоқтатпаймыз. Мынау сервистік әкімдік деп ашып қана қоймау керек қой. Олар ашылды, олар ары қарай қалай жұмыс істеп жатыр, соған біз жетекшілік ететін боламыз, қарайтын боламыз. Халықтың арасында сауалнамалар, соң кейін мынау халыққа қызмет көрсету орталықтары бар, өзге де халыққа пен тығыз қарым қатынасты мекемелердің жұмысына мониторинг жүргізіп, солардың халықтың ұсынысын тыңдап, өзгеріс керек болды ма, соның бәрін талқылап жүргізіп отыратын боламыз. Жан жақтағы бағыттағы. Біз айттық қой, білім саласында да бар, жол бағытындағы да, мынау бизнес саласындағы мынау бизнестің ашық картасы деген бар, партнерлік. Бұл жерде мынау жүзеге асып жатыр. Облыстағы бөлінген бюджеттердің игерілуі бойынша барлық сол сайтта көрініп тұрады. Мысалы қарайық, Талдықорған қаласында 90 көшесінде жөндеу жұмыстарына қаражат бөлінді. Сайтқа кірді, басты ол жерде жаңағындай жұмыс жүргізіп жатқан қандай фирма, оған қанша қаражат бөлінді, бүгінге дейін қанша жұмыс жасалды, сол ақпарат жарияланып тұрады. Сол ақпараттың бәрін алып алып, қандай да бір қоғам өкілі сол ақпаратты алып алып сайттан барып сол көшенің бойына қарап, сондай фирма жұмыс істеп жатыр ма, соншалықты жұмысын атқарды ма, қанша жұмысшы барын тексеріп, өзі ақпарат алуына мүмкіндік беріліп жатыр мысалға. Рахмет Аманжол Тоқтарұлы, бізге берілген уақыттың осымен тәмам екенін ескертіп жатыр. Қымғылы тірлігіңіздің арасынан уақыт тауып студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге, сондай ақ көрермендеріміздің сұрағына жауап беріп жатқаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Істеріңізге береке берсін. Ақырын жүріп анық бас, еңбегің кетпес далаға дейді абай атамыз. Лайым сол жолда ұстанайық. Үлкен рахмет сізге. Рахмет сіздерге. Қадірлі көрермен, мен сіздермен қоштасамын. Келесі аптаға дейін аман болыңыз, жақыныңызға жанашыр болыңыз. Келесі кездескенше.